Ассаламуалейкум, балықшы, жігіттер қалайсыңдар? Бәрін білетін шығарсыздар, бірақ сонда да бір тағы видео түсіріп, білмейтін жігіттер болса қарап алсын деп сізге айтамын. Жымыховка. Мынау лескі, диаметр 0,6. Жымых, сосын мынадай трубочка, чупа-чупстікі болады, құлақ шықпайтындікі болады, содан алып. Сосын екі бусинка, қорғасын, сосын кембрик, осы нәрселерді керек. Теперь сосын бірінші на лескеге на кембрик байлап аламыз, саламыз да бір узел жасап жүреміз, бойына тартып жүру керек. Сосын мына кембрик ішіне алып, мынадан бойына узел. Ал бит қозғалып тұру керек екі ортада, мен қысу үшін. Енді жігіттер үшінші мәселе, мына трубочканы қорғасын, скользящий қорғасын содан ішіне салып екі шетін күйдіріп дайындаймыз. Жігіттер, мына кембрик салғаны өте жақсы, негізі соққанда білінбейді. Кембрик саламыз. Сонда қорғасынды көрдіңіз ғой, шеттері бағанағыдай лескіге дым зияны болмайды, сол үшін салынған нәрсе. Шетінен электрожок салып жібереміз. Электрожок байланды шетіне. Мынандай готовый поводоктер бар, двойной крючокпен. Соны мына бағы жасаған бұзақтың ішіне кіргізіп бір өткізіп жіберсек жарайды. Соңғысы, осы әртүрлі жымықтың түр-түрі бар, соны салып бұзақпен тартып тастайсыздар. Мынандай жұмсақ жымықтардың мына жерінен бастап жейді, балық ол көрсету бойынша осы жерінен салған жақсы, шетінен емес, осындай шетінің ортасына. Осы жігіттер, мен осындай дайын қармақ шықты. Спинникке карабин керіліп, тек лақтыра бересіздер, қармақтарың қанды болсын.